Бұл Дархан дала жобасы. Біз Қазақстанды аралап, еліміздің туристік әлеуетімен танысып жүрміз. Қазақстандықтар маңызды датаны атап өтуде. Республика күні. Биыл еліміздің тәуелсіздігіне 33 жыл толады. Осы 3-10 жылдықта еліміз посткеңестік республикадан заманауи дамыған мәдени мұрасы бай табиғи қазба байлықтары алып мемлекетке айналды. Елімізде туристерге қолайлы жағдай жасалып, жаңа бағыттар ашылып, инвестициялық жобалар жасалынып, инфрақұрылым жақсарып келеді. Дүниежүзілік саяхат және туризмді дамыту индексінде биыл Қазақстан 1-14 сатыға көтеріліп, Катар, Әзербайжан, Өзбекстан, Вьетнам, Мысыр және Латвияны айналып өтіп, 119 елдің ішінде 52-ші орынға жайғасты. Қазақстан экотуризм мен белсенді демалыс үшін танымал бағытқа айналып келеді. Алтай таулары, шексіз дала мен бірегей қорықтар әлемнің түкпір-түкпірінен саяхатшыларды тартады. Экологияны сақтауға бағытталған арнайы бастамалар демалысты табиғатқа деген қамқорлықпен біріктіруге мүмкіндік береді. Республика күнін тойлай отыра, біз бүгін нық сеніммен Қазақстан әлемге ашық деп айталамыз және кез келген туристке қуаныштымыз. Ал бүгін мен сіздерге, егер турист Астанада бір күн болса, уақытын қалай өткізуге болады, сол жайында айтып берем. Соңғы жылдары Қазақстан көшпелі мәдениеттің жандануын бастан кешуде, әсіресе атпен жүруге байланысты дәстүрлерге деген қызығушылық басым. Елімізде өткен көшпенділердің ойындары бұл үрдістің айқын дәлелі. Олар бірегей атқа міну дағдыларымен көшпелі өмірді көрсетіп қана қоймай, адамдарды осы ежелгі өнерге деген қызығушылықты қалпына келтіруге шабыттандырады. Сонымен біздің бірінші баратын жеріміз атпен серуендеуге арналған жол. Здравствуйте, Жылдыз. Сәлеметсіз бе, Жылдыз. Бүгін сізге атпен серуендеуге арналған арнайы жол туралы айтып беремін. Мұнда біз қауіпсіздік техникасымен таныстырамыз. Билеттерді де осы жерден сатып алады. Әрі қарай нұсқаушыға қарай өтуге болады. Инструктор помогает уже. Дальше они идут кататься. Қаладағы жалғыз ат жолы қайда екен бірден айтып кетейін. Мұнда жету үшін Қошы қаласына апаратын жолға шығып, айналма жолдан кейін ипподромға апаратын бағытқа бұрыламыз. Шамамен 250 метр өтіп, дала жолына түсіп, межелі жерге жетесіз. Навигаторда мекенжай Қарқаралы тас жолы 11-1 ретінде көрсетілген. Біз биыл тамыз айында 24-ші жылдан бері жұмыс істеп келеміз. Бұл Астанадағы бірегей орын, өйткені бұл жалғыз арнайы ат жолы. Мұнда бәрі қоршалған, қауіпсіз. Мұнда жылқы қашып кетуі мүмкін деп қорқудың қажеті жоқ. Әдетте адамдар бір сағаттық серуенді алады. Ат соқпағының өзі 14 шақырымға созылған, яғни шеңбер тәрізді. Боятся, что конь может убежать куда-то, да? Обычно люди берут час. Конные прогулки, конная тропа сама идет 14 километров, то есть в круг. Атқа міну жолында қала тұрғындары мен қонақтарының қауіпсіз демалуына барлық жағдай жасалған. Атап айтқанда, нысан аумағында автотұрақ модульдік дәретхана қарастырылған. Кез келген туристік нысанның басты элементтерінің бірі бұл әрине заманауи, таза, жайлы әжетхана. Бұл жерде қалай екен көрейік. Меніңше өте жақсы экологиялық тұрғыда жасалған. Бұл экоәжетхана болу керек, себебі бұл жерде Астананың жасыл белдеуі орналасқан. Инфрақұрылыммен аздап танысып алдық. Ендігі кезек осы жердің жүрегі ат қораға көз жүгіртейік. Мұнда жылқыларға деген қамқорлық пен құрметке толы ерекше атмосфера. Музыка.
Мысалы, нау, бізін Монголиядан кейін ат, кезінде Шыңғысхан осы атпен жүрген. Осы атпен түрмен жүрген. Бұл өзі сондай ерекше атты, редкі аттардың бірі, Монголиядан алып келген болады. Тағы да бізде ерекше ат, қара атымыз, оның аты да Конор, біз бұл Конор қойған себебіміз, потому что бұл өзі андай бас көтеріп жүретті характермен де бұл. Көпсі осыны атады, көпсі осыған мінеді адамдар. Сондықтан Конор деп қоғамыз, бұның жасы не бар төртте. Жас болып саналады. Аха, жас болып саналады бұл. Конор деген әйгілі спортшының. Иә, Конор Макгрегорға арнап қойылған ат қой бұл себебі. Мұнда жылқыларға жайлылық пен саулықты қамтамасыз етеді. Алты атымыз бар. Алты атты күнде азанда жемін береміз, шөбін, суын тазалап, тарап тұрамыз. Бұл жабу, бұл аттар жаурамау үшін. Аттар жаураған сайын аттардың жүндері жүтсе бастайды. Біз сол үшін аттар жауып қоямыз. Аты жабу деген осыны жауып қоямыз біз. Ат қорада жылқыларды келушілерге дайындау, ер тоқымды мұқият тексеру, әбзелді тексеру сияқты жұмыстар жүргізіледі. Бұл жайғана механикалық әрекет емес, мұнда жануар мен адам арасындағы түсіністік сезіледі. Ер тоқымның мысалы тартпасы. Бұл ерді қойғаннан кейін, ермен жабуд қойғаннан кейін тартпамен тартастыр. Аттың ері ойнап кетпеу үшін, адам құлап кетпеу үшін. Сондықтан біз тартпамен қаттылап тартамыз бұл атқа байлаған кезде. Өзіңіз сайлайсыз? Иә, иә. Мынау үзгін. Бұл аяқ қояды. Аяқты қояды, осы үзгін деп аталады, екі аяқты осы жаққа қояды адамдар. Жылқының әбзелдері туралы азды-кемді түсінігім бар. Бұған дейін сіздерге көрсеткен болатынмын. Ал қазір ең қызықтысы көркем соқпақ пен серуендеуге шығамын. Серуен 7000 теңге тұрады. Бұл соммаға сізге нұсқаушы атқа қалай дұрыс отыру керектігін үйретеді, және де ерін салып сайлап береді. Сізбен бірге осы бағыт бойына шығады. Осындай аттың керемет серуеннен ләззат алып жүре бересіз. Мұнда ашық ауада сіз атпен серуеннің барлық ерекшелігін сезініп, табиғаттың сұлулығынан ләззат ала аласыз. Әрбір соқпақ бірегей пейзаждар мен көркем көріністерге толы, және осы керемет жануармен бірге серуендеу нағыз шытырман оқиғаға айналады. Бұл жерде түрлі фотосессия жасауға болады. Аттар момын, және де камераға үйреніп қалған. Кешен аумағында киіз үйлерді жалға алуға және ұлттық тағамға тапсырыс беруге болады. Бұл көшпелі мәдениет атмосферасына толығымен енуге мүмкіндік береді. Бұдан басқа, таяу болашақта мемлекет тарапынан тиісті қолдау болса, Сақ моншасы бар этноауыл салу жоспарланып отыр. Онда қонақтар дәстүрлі тағамдардан ғана емес, бірегей салжоралардан да ләззат ала алады. Бұл біздің этномәдениетімізді қол жетімді түрде танымал етудің тамаша жолы. Жоба іске қосылғаннан кейін біз міндетті түрде келіп сіздерге егжей-тегжейін көрсетеміз. Қаламыздағы өте танымал туристік кешендердің бірі. Бұл жерде әсіресе жазда халық өте көп, себебі ең үлкен хауыздардың бірі осы жерде орналасқан. Ашық аспан астында адам өте көп. Бірақ күн суытып күз келгенде де бұл жерде туристке ұсынатын дүние бар. Бүгін сіздерге сол жайында айтып берем. Үлкен шаһардың қарқынды өмірі жағдайында қала шетінде демалу әрқашан тамаша шешім. Бұл сізге демалуға ғана емес, сонымен қатар таныс ортадан шықпай-ақ шағын сапарға шығуға мүмкіндік береді. Здесь у нас есть. Бізде мұнда бірнеше үй бар. Мысалы, мына үлкен үй 15 адамға шақталған, екі кіші үйіміз бар, олар 8 адамға арналған. Два больших, да. И маленьких три домика рассчитано до 8 человек.
Әрі оңғайлы болу үшін барлық қажетті заттармен жабдықталған, соның ішінде белсенді күннен кейін демалуға болатын монша да бар. Демалыс күндерін осындай жағдайда өткізу табиғат пен жайлылық атмосферасынан ләззат алғысы келетіндер үшін тамаша шешім. Кез келген моншаның басты жері бұл әрине бу бөлмесі. Жүріңіздер көрек үшін. О, не деген ыстық мына жерде, және де ыстық купелге көрініс ашылады. Үлкен панорамалық әйнегі бар, терезесі, және бұл жерде 65 градус ыстық деп жазылып тұр. Табиғи бу мен тыныстау көптеген пайдалы қасиеттерге ие. Олар қан айналымын жақсартуға, бұлшық ет кернеуін жеңілдетуге көмектеседі және физикалық белсенділік деңгейін қалыпқа келтіруді тездетеді. Бу сонымен қатар терге сіңіп, токсиндердің кетуіне ықпал етеді және терінің күйін жақсартады. Бұл монша тек ағаш пен жағылады, қыздырылады. Қазір қайын ағашы саламыз ішіне. Моншаны ағаш отынмен жағудың көптеген артықшылықтары бар. Бұл үрдісті ерекше тартымды етеді. Біріншіден, ағаш жылулық пен жайлылықтың ерекше әсерін сыйлайды. Бөлмені ағаштың табиғи хош иісімен толтырады. Бұл релаксацияға және психоэмоционалды жағдайды жақсартуға көмектеседі. Екіншіден, мұндай монша ауаны біркелкі және ұзақ жылытуды қамтамасыз етеді. Бұл ыңғайлы демалу үшін ылғалдылық пен температураның оңтайлы деңгейіне қол жеткізуге мүмкіндік береді. Ыстық көпелі осындай күздің суық күндері жаныңызға рахат сыйлайтын демалыстың бірі. Қараңыздаршы, бу шығып тұрған ыстық су. Бұл жерге 8 адамдай сият бірден. Бұл жан тәніңізді қалпына келтірудің ерекше тәсілі. Жылы су бұлшық еттердегі кернеуді жеңілдетуге, қан айналымын жақсартуға және стрессті жеңілдетуге көмектеседі. Бұл достарыңызбен уақыт өткізудің немесе жай ғана жеке өмірден ләззат алудың тамаша тәсілі. Бұл жерде слап-сипау іс-шаралар өтеді. Бұл бөлмесінен бірден мұздай купелге шығуға да болады. На холодный купель, на террасу. Мұздай купель метаболизмді жақсартуға және төзімділікті арттыруға көмектеседі, сондай-ақ эндорфиндердің бөлуіне байланысты көңіл күйді жақсартады. Ал егер мұздай суға дайын болмасаңыз, сіз үшін бассейн де қарастырылған. Бұл жерде кез келген тағамды дайындап әкеліп береді. Қонақ күтсеңіз де ыңғайлы, турист болып келсеңіз де осы жерден ас ішуге болады. Сонымен қатар бұл жерде караоке қондырғысы бар, яғни тағам ішіп, тамақ ішіп, ән айтуыңызға да қолайлы. Үлкен қонақ үйде 15 адамға дейін жайлы демалуға болады. Егер сіз Астанаға үлкен топпен келген болсаңыз, бұл үй аялдаудың тамаша нұсқасы. Ыңғайлы орналасуы және барлық қажетті жағдайлар өзіңізді үйде сезінуге мүмкіндік береді. Мұнда белсенді күннен кейін демалуға, алған әсерлеріңізді талқылап, Елордада жаңа шытырман оқиғаларды жоспарлауға болады. Екінші қабатта бұл жерде осындай үш жатын бөлме бар. Демек, сіз бұл жерге келіп тек қана демалып емес, қонаға қалуыңызға болады. Сонда яқы үлкен тапшан да бар. Бұл жерде достарыңызбен жиналып, қарым қатынаш жасауға, тәжірибе алмасуға тамаша орын. Бұл жерде шахмат ойнауға болады, немесе нарды ойнауға болады. Сонымен қатар, әр үйдің жанында жайлы от жағу алаңы мен жеке қоршалған аймағы бар. Бұл достарыңызбен жиналуға, ойын ойнауға немесе жай ғана кешкі көңілді жиындар үшін тамаша мекен. Сағатына жұмыс күндері үлкен үйдің бағасы 20 мың теңгеден басталады, кіші үйлердің бағасы 15 мың теңгеден. Қала аумағында демалу күнделікті өмірден алшақтауға көмектесетін шағын саяхаттың бір түрі. Сіз монша, ат пен серуендеуді, немесе оттың жанында жайлы кешті жиындарды таңдайсыз ба? Өз еркіңіз. Бастысы жан мен тәннің саулығы. Назарларыңызда болған Дархан Дала жобасы. Жаңа бағыттарда жүздескенше аман, сау болыңыздар.